Қазақ күлгіні өмірдің мағыналы кілтіне деңеген, ал күлдірте білуде тіпті тамаша өнерге бағалаған. Бірақ сол әзілді ауылын аралап сатираның сорпасын ішкендер үшін ара бөлінуде. Атап айтсақ, Шаншар, Нысана, Мафия мен Тағияның актерлары өздерінің театрларын тастап кетті. Толығырақ Айдос Тұрған тарқатады. Оң қанатында Жарас ағамыз Ахмет, Нысана театрының әртісі. Сол қанатында Ғалымжан Қаппаров, біздің директорымыз. Бұл жігіттерді ел бұрыннан біледі. Бірі Шаншар, келесі Нысана және Мафия мен Тағия Әзіл-Оспақ театрларының әртісі болған. Қазіргі сәтте талантты жігіттер Керек театрын құрып, Қазақ сахнасына тағы бір күлкі ордасын алып келді. Бұл ой сахна саңлақтарының басына осыдан 3 жыл бұрын қонған екен. Бұл жігіттерден біз бір-екі айдың ішінде емес, бұл 1-2 жылдың көлемінде қозғалып атқан тірлік тұғын. Соның бәрін осы балдармен ақылдасып, мен осы топтың құралғанына ешқандай өкінбеймін. Өйткені бәріміз бір ауыздан келісіп, аты да қойылып, құрамы да осындай құралған. Су жаңа театр басшысын сайлап үлгерген. Ол Түркістан облысының тумасы Шаншардың экс-әртісі Ғалымжан Қаппаров болып шықты. Ал бұрынғы ұжымнан неліктен кеткендігін жігіттер де жасырмады. Ол жерде бөлініп кетуіміз мастандық, бір өнерге тойындықтың арқасы емес. Мысалы, Жарас Нысана театрында жүрді. Бірақ мен бұны шақырған себебім, боксының бойындағы ең керекті характер ол жерде ашылмады. Соны ашу мақсатында болды. Ал енді Бауыржан Мафия Тақияға барды, ол орта бұған келмеді. Төменгі деңгейде бар. Төменгі деңгей емес, бұның характеріне сай емес болды да. Қазіргі басшының сөзіне Нысана театрының бұрынғы қызметкері толықтай келіседі. Өздерінің бұрынғы басшыларын өнер мектебінің директоры десе, қазіргі Керек театрының басшысы жоғары оқу орнының ректоры деп топшылады. Қалекең 10 жылдың төңірегінде Шаншар Азызқақ театрында, Мафия мен Тахиядамын бауыржаным, мен 10 жыл Нысанада ойнадым. Енді ол мектеп деп, мектеп, 1-ші класстан 10-ші класқа мектеп. Енді Қалекеңнің қазіргі ашып отқан осындай қызық деген театры біз үшін университет деп қабылдайын деп жатырмыз. Бар көрінісін авторы өзім. Осы жігіттердің характерінде арнап жазғанбыз. Айтпақшы, аталған актерлер мен бұрынғы басшылар арасында ешқандай келіспеушілік туындамаған. Қайта ұстаздардың батасын алдық деп мәз. Қазіргі сәтте қабырғасы енді қаланған театр тарландары үлкен дайындық пен гастрольдік сапарды бастап кетті. Бірақ Алматы мен Астанада қоятын үлкен кештің уақытын нақты белгілемепті. Айдос Тұрған, Headliner.